саламатсыздар жастар аман есенсіңдер енді жүзесуге шақырған екен бүгін сәт түсіп келіп қалдық мына менімен жүзесуге үші келгендерің үшін көптен көп өздеріңе рахметті. сұрақтарың болса қоя беріңдер Неспек аға сол сіздің бақанас біздің балалық деген өленіз бар еді сосын сіздің сол балалық шағыңыз қалай өтті және сіз қай жастан бастап жүр, жүр жаза бастадыңыз жалпы осы ыыы сұрақ бұл ақындарға да жазушыларға да басқа да өнер адамдарына ең бірінші осы балалығы қалай өтті қайда тудың қайда жеттің деген сұрақтар жиі қойылады мен ыыы ә, тарғыбатай тауында туғанмын шегараның ар жағында он екі жасымда ыыы ә, атамекенге оралдық шуартау деген аудан бар бұрын болған қазір енді аягөз қосылып кеткен ыыы сол ауданда бақанас байқошқар деген жері бар қарабұжыр деген ауыл болған бұрын қазір енді көптеген ауылдар жойылып кетті сол қарабұжыр деген ауылда мен бастауыш мектепті бітіріп кейін ауданның орталығына бар, баршатас дейді қазір ыыы білетін шығарсыңдар сол жерде мектеп бітірдік сол жерде өстік содан алпыс тоғызыншы жылы кеттік қалған ғұмырыдың бәрі алматыда өтті біздің жаңағы өзің, өзің айтқан бақанас біздің балалық деген өлең сол бақанас деген өзен бар шұбартау деген жерде ыыы оны басы байқошқар деген өзенменен екі жақтан келіп қосылып ыыы аяғы бақанас барып балқашқа құяды бұл бақанастың бойында кезінде абай аталарың жайлап жүрген ол жерде көп жүрген Ө, бақанастың бойында көп деген жер өздерің білетін қазіргі қазақтың әйгілі жазушысы мұхтар мағауиннің туған жері туған қыстауы сол көп бейіттің басында отырып абай бір кезде ә, жазды күн шілде болғанда деген өлеңді сол жерде шығарған сондықтан ол жердің тарихы өте терең бақанасовқа келіп қосылатын мынау батыс жақтан деген өзен бар оның бас жағында шақпақ деген тау шыңғыстаудың бұл күңгейі сол жерде шәкәрімнің тошаласы болған шәкәрім сол жерде оқ ал енді бақанастың басында шәкәрім отыз жыл жатқан құрқұдықтың орны күні бүгін сол жерде тұр оған қойылған белгі бар сондықтан бұл шұбартау тарихының ішінде бақанас байқошқар өзенінің бойында қаншама ыыы тұнып жатқан тарих бар шәкәрім сол жерде өмір өткізген бүкіл аңшылықпенен саятшылықпенен айналысқанда шәкәрімнің шықпаған төбесі жоқ абайдың да атының талай қалған болу керек сондықтан сол жерде өстім мен жас кезімде мүмкін сол ұлылардың қалған ізі ыыыы ұлылардың артына тастап кеткен үлгісі ел арасына сіңген сол да маған әсер еткен болу керек өлеңді 15 бес жасымда жаза бастадым алғашқы өлеңім балалық деген атпен ол кезде шұбартау ауданында жаңа өмір деген газет шыға бастаған алпыс бесінші жылдан бастап сол жаңа өмір газетінде жарияланды содан бастап кейін ә, өлеңдерімді мынау облыстық газеттерге жібере бастадым ол кезде ә, семей облысы болып ә, тұрған кез семей таңы деген газет шығатын күні бүгін шығады Ө, бір топ өлеңдерім алғашқы ақылбек манабаев деген ақын өткен көп жыл семей таңы газетінде істеген ерте қайтыс болып кетті сол кісілердің қолдауыменен ыыы ә, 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 сол семей таңында жарияланды кейін алматы бардық жалында шықты алғашқы өлеңдеріміз ленинші жаста шықты сөйте сүйте осы ақындық әлемге кіріп кеттік қысқаша айтқанда менің балалығым осындай енді балалық жөнінде не айтуға болады бала кезімде сол өлеңге ерте әуестендім менің әкемнің өзінің ақындығы бар адам болатын ол кісі домбыра тартатын биыл қайтыс болды 86 жасында қараөлеңді көп білетін ол кісінің де әсері болған болу керек кезінде мұқағали мақтаевтың өзі сізді мойындаған екен ыы ғұлама ақынға қандай шығармашылығыңызды ұсындыңыз және одан қандай әсер алдыңыз рахмет біріншіден ә, сұрағың сұрағыңң ішінде бір сөз сәл орнымен айтылмады мойындап деген ол мойындау деген үлкен сөз ол кезде біз енді өлең жазып енді көрініп жүрген жас ақынға мұқағалидың мойындау ә, жас ақынды мұқағалидың мойындай қоюы талай нәрсе осы сұрақ жиі қойылады енді э, жауап бермесем де болар еді ыыы өйткені э, э, бір әдейі қойғандай ыыы э, мақтанғандай бір әсер қалдыруы мүмкін көрерменге көлденең меніңше ыыы э, жетпіс екінші жылы ғой ұмытпасам ауылға кетер кезде ол кезде мұқағали ағамыз жұлдызда жұмыс істеп жүрген поэзия бөлімін басқаратын мен бір топ өлеңімді тастап кеттім соның біраз өлеңдерімді ыыы э, жұлдызға басып қалған біразын ыыы э, жас алаш қазіргі бұрынғы лениншіл жас газетіне ол кезде әдебиет бөлімінің бастығы оралхан бөкеев ыыы ә, болатын сағат әшімбаев әдеби қызметкер болатын соны інлерін апарып беріп мынау ыыы ә, жас ақынның өлеңі тәуір екен деп бір бес үш төрт ауыз сөзбенен ыыы ә, сәт сапар тілегені бар ол енді мен үшін ол үлкен ыыы олжа болатын әдеби олжа енді соны жұрт бір екі рет әгіенің кездесулерімде айтылған болу керек соны жұрт енді қайта қайта айта береді мәселе мен жөнінде емес мәселе мұқағали жөнінде болу керек өйткені мұқағалидың сол кезде ә, нағыз ә, тау шабытқа мініп ә, сілкініп жүрген кезі мүмкін ықылас түскен шығар мүмкін ііі ә, кейбір өлеңдері ұнаған шығар ә, қалай болғанда да ыыы ә, маған бір ыы ә, сәтін салған дүние болды мұқағның бір ауыз сөзі сондықтан мұқағалидың ыыы осығ сөзі маған ыңғай шыға беретін сондан мұқағали заман тудырған тұтас болмысыменен өлеңнен жаратылған адам сияқты өлеңнен өрілген адам сияқты ыыы сондай ғажайып тұлға болатын мұқағали өлеңдері қазір енді өздерің жақсы білесіңдер бүкіл халық мұқағалидың өлеңдерімен рухани сусындап отыр қазір сондықтан бұл өзі ыыы қазақтың маңдайына бір ғасырда бір бітетін біртуар тұлға ыыы сол мұқағалиды көріп Ө, сол мұқағиның қасында жүріп үлгісін алып соңына ерген біраз жігіттер бармыз соның ішінде мен де бармын ыыы ол біз үшін бір бақыт сіз журналистка факультетін бітірдіңіз талай жыл балдырған жұлдыз журналында жұмыс істедіңіз көркем әдебиет басылымда жұмыс істедіңіз шәкірттер тәрбиеледіңіз Біршам авторлардың еңбектерін яғни адамзат баласы осындай белестерге бағындыруға не жетіреді деп орайсыз? жетелейді деп орайсыз? мен енді бір керемет білестерді бағындырдым деп айта алмаймын бірақ шама шарқым келгенше табиғатымда бар ыыы қуатымен біраз жұмыс жасадым журналистика факультетін бітірдік бізбен бірге қазақтың керемет марғасқа жігіттері оқыды асқар егеубаев мысалы марқұм қайтыс болып кетті анау құдат білікті аударған сөздігін жасаған әрі ә... сыншы әрі ақын әрі ғалым болатын тұрсын жұртбаевты білесіңдер өздерің қаншама зерттеу еңбектер әкелді бүкіл алаш тарихын зерттеді әуезовті зерттеген қазақ тарихын зерттеген үлкен ғалым үлкен журналист сондай ақ мынау қазақ баспасөзінің басында отырған үм, егемен қазақстанның бас редакторы жанболат ауыпбаев деген керемет ағаларың бар керемет журналист орыстың атақты ана песков сияқты ыыы ә, аз жазса да саз жазатын және бірегей жазатын қолтаңбасы да тұрпаты да тағдыры да ешкімге ұқсамайтын журналист бұл ыыы жазу, кейбір жазушыға бергісіз оның жазғандары көркем шығармаға бергісіз оның ошеріктері жазғандары өздеріңе белгілі керемет Тақын, мынау айтыстың атасы атанып жүрген жүрсін ерматов бізбен бірге оқыды мынау журналистиканың атасы ағасы қазіргі көп жыл ұ, сол факультетті басқарған ы атақты ғалым омашев бізбен бірге оқыды сәулебек жамкенов деген жігіттер бізбен бірге оқыды көптеген жігіттер осы белгілі белгілі жігіттердің барлығымен біз бірге оқыдық сондықтан мынау көп барып барғанымыз бір бірімізді біз да сол ыы ә, іштей ә, бәсекеге түсіп іштей жарысқа түсіп біз еңбек еттік жасымызда hmm. талант бір басқа да ал еңбек ету іздену екі басқа нәрсе сондықтан мен жастарға тілейтінім талмай іздену керек сонықтан орнығып отырып жұмыс істеу керек орнығып отырып бізде таланттар көп жастар бірақ солардың орнығы көп орнығып отырып жұмыс істемейді көбі сол бірер кітабына бірер жазған өлеңінің желігіменен көп ыы серуендеп желпініп жүріп қалады сөйтіп жүріп уақытын өткізіп алады а біздердің бір олардан ыыы сәл артықшылығымыз деуге болады біз уағында мынау қайратымыздың бар кезінде аянбай жұмыс істедік сондықтан ыыы ә, балдырған журналында мен он жыл жұмыс істедім ә, университетті бітіргеннен кейін сол журналға бардым сол журналдың отыз жыл бас редакторы болған халық жазушысы қазақтың үлкен ақсақал ақыны мұзафар әлімбаевтың тәрбиесін алдым үлкен жазушы ыыы ә, зерттеуші керемет азамат құрманбай толыбаев деген жазушы ағаларың болған сол кісінің тәрбиесін көрдім мен солардың қасында отырып қалай еңбек етуді қалай оқуды қалай ізденуді үйрендім мұзағаңның тоқпағының астында он жыл отырып жұмыс істеу ол мені университетті бітіргендегі бес жылымнан да ыыы ә, артық маған ә, білім берді деуге болады өйткені мүзағаңның оқымайтыны жоқ көп оқыған мынау ыыы одақтас республикалардың сол кездегі үлкен жазушыларымен дос болған өте, өте, өте қарынды да терең әрі өте, өте, ақын әрі ұстаз әрі бас редактор әрі әкемдей болды құрманбай менен мүзафар аға міне солардың тәрбиесін алдым мен сондықтан ыыы ә, мынанды жаңа өзің айтқандай жаңаы әлішер аудардым мен он төрт он бес үлкен кітап басқа да көптеген ақындарды аудардық балаларға өлең жаздық мен басында балаларға өлең жазамын деген ойымда жоқ еді балдырған журналына келгеннен кейін еріксіз балаларға арнап шығармалар жазуға тура келді сөйте жүріп балалар ақыны болып кеттім өзім ыыы сондықтан аудармамен шұғылдандық мақалалар жаздық түнде өлең жазып таңертең біз көзіміз қызарып ұйықтамай келіп жұмыс істеп отыратынбыз жас кезімізде қазіргі көптеген жастар түнде бір өлең жазса ертең түсі ауғанша ұйықтайды міне мен соларға кейде қарным ашады сондықтан еңбек инемен құдық қазғандай жұмыс жасау керек сонда ыыы ә, болсын үм, басқа салада болсын ә, еңбексіз ештеңе келмейді абай айтқан ғой еңбек етсең ерінбей тояды қарның тіленбей деп сондықтан ең басты талант бір басқа бірақ талантты ары қарай шыңдай үшін жемісті ең еңбек ету үшін адамға қажыр қайрат төзімділік керек сол төзімділіктің сол тамбай еңбек еткеннің арқасында біраз дүниелер бердік қарап отырсам қазір жазған мақалаларым бар аударған мақалаларым бар балаларға жазғаным бар мынау ыыы эпикалық жанрда көптеген поэмалар жаздым мен мысалы отыздың үстінде поэмам бар қазір ол енді сан жағынан мақтанып отырған жоқпын жалпы солай жұмыс істеуге тура келді көптеген өлеңдер жасадық Ен, сондықтан осының бәрі еңбектің арқасы еңбектену керек менің білетінім біздің де жете алмаған біздің де әлі істейміз деген ойға алған шаруаларымыз көп бірақ уақыт өмір өл ой, деген өлшеулі басында жас кезімізде ойлайтынбыз ой алпыс жетпіс деген қайда оған жеткенше тіпті бізге қырықтың өзі ұзақ көрінетін ал енді қазір қырық деген бізге қазір отыт қырықтағы жігіттерді көрсек бізге бала сияқты көрінеді сондықтан өмір деген қамшының сабындай деп қазақ бекер айтпаған оралыңның барында ойна да гүл дейді ғой сол оралыңның барында қайратыңның барында ыыы ә, ойна, ойнау да керек күлу де керек бірақ жұмыс істей білу де керек сияқты аға қояр сауалым осы оқырмандар айтыскерлерді ақындардың ең керемет деп айтты еңіз. ал жазба ақындардың өлеңдері сөздері халыққа жетпейватыр дедіңіз рас шынымен айтысқа халық көп барады және оны теледидардан көрсетіп жазба ақындардың сөздерін өлеңдерін қалай халыққа кейін насихаттауға болады Орын сұрақ қойып отырсың бауырым енді айтысты көріп жүрсіңдер айтыс бір кезде мынау кеңес өкіметінің тұсында ыы кеңес заманында айтыстың өзі бір шектеулі ғана тар шеңберде қалып бір шаруашылықпен бір шаруашылық бір ауданның бір ауданның сол жаңағы жетістіктерін ғана мақтатуменен саясат үшін ғана ауыздықтап жүгендеп мм айтыстыратын айтыстыр болған. айтыстар болған ол айтыстар ыыы көбінде жазып ә, алдымен жазып алып сонысын жаттап алып айтатын ондай айтыстардың біз шет жағасын көрдік бала кезімізде ал керемет айтыстар ә, болған заманында ы ә, сүйінбай менен қатағанның айтысын білесіңдер жамбыл менен құлмамбеттің айтысы әсет пен рысжанның айтысы деген айтыстар болған ол айтыстардың өзі әдебиет тарихында алтын қазық болып қалды бүгінге дейін өйткені ол айтыстар көркем айтыстар Қүн бүгін айтыс емес дайындалып келіп айтысатын ол айтыстар сол ә, сәті келген тұстарда үлкен тойларда үлкен жиындарда айтысқан айтыстар ол кездегі сөз өрнегі де ақындардың сөз саптауы да ақындардың жаңағы арыны да сарыны да басқа болатын енді мынау жүрсінің жүрсіннің заманында айтыс көптеген биікке көтерілді айтыс халыққа керек болды айтыс арқылы біздің халық ыыы ә, қиын кезеңдерде ә, өзінің көкірегіндегі айтайын деген ойларын айта алмай жүрген ойларын айтыс арқылы сол айтыстан тауып өздері көптеген көңілдерін басқан тұстар болды айтыстың арқасында қазір көптеген таланттар шықты сондықтан айтыс керек айтыстың насихаты жақсы құдайға шүкір ал енді жазба ақындардың жазба әдебиетке келетін болсақ енді мынау соңғы кездерде кітап өте ә, аз тиражмен шығып жатыр өздерің білесіңдер мына мемлекеттік тапсырмамен шыққан кітаптардың өзі екі мың ә, данамен ғана шығады оның өзі кітапханалардан аспайды содан кейін енді осы тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қиын кезеңдер болды ол кезде сендер баласыңдар көптеген кітапханалар ауылдық жерлердегі жабылып қалды ауданның орталығында көптеген аудандарда кітапхана жабылып қалды енді соның бәрі қайта қайта жанданып қазір қалпына келе жатыр көптеген нәрсе бірақ бұрынғыдай кеңістік жоқ халыққа кітап жетпейді содан кейін екінші жағы мынау қазіргі интернет басқа да мына заманауи жаңағы жетістіктерге байланысты мына байланыс құралдарының көп жұрттың бәрі кітап оқи бермейді осы отырған сендердің де ыыы ә, кітапқа көп үңіле беретіндеріңе күмәнім бар кітапқа қайта оралу керек кітапсыз болмайды енді ә, жазба ақынның қанша қашан дегенмен ақын айтыстың өз орны бар айтыстың өзінің аудиториясы бар оның тыңдарманы бар ал жазба әдебиет жазба ақындардың өлеңдерін кітаптан оқығанға не жетсін сал абайдың өлеңімен жеке қалып толғанып сол абайдың заманына ы ә, еніп кеткендей болып содан әсер алып одан бүгінгі заманыңды көз алдыңа елестетіп сол ақынмен бірге ақынның ойларымен бірге күйініп бірге сүйініп ә, отырсаң сенің көкірегің де кеңейді қиялың да кеңейді ойыңның өрісі де сондықтан оқу керек кітап оқу керек ол поэзия болсын проза болсын мына кітап деген ол алтын қазына ол ешқашан басқа дүниенің бәрі өшуі мүмкін тау да құлауы мүмкін теңіз де сарқылуы мүмкін тозбайтын асыл дүние жоқ бәрі тозады тек қана рухани байлық осы кітаптағы ә, сөз ғана сөнбейді абайдың айтатыны бар ғой өлді деуге болад ма ойлаңдаршы өлмейтұғын артына сөз қалдырған деп қазақтың сөзі өлмейді қазақтың сөзі өлмегендігі міне бүгінгі біздің кеше ғана бұхарларды ұмытпай отырғандығымыз анау ақтан берділерді анау үмбетейлерді ә, анау қазтуғандарды анау сыпра жыраулардың сөзі бүгінгі бізге жетіп отыр ғой осының барлығы сол кезде кітап басылу мәселесі де қиын заманда жад арқылы адамдардың еске сақтау арқылы ауыздан ауызға бүгін бізге жетті солар сығымдалып сығымдалып соның ең асылдары ең түйінділері бүгінгі ұрпақпенен жалғасып қазір біздің бүкіл әдебиетіміздің алтын арнасына түп қазығына айналып отыр солардың сөздері өздерініңы осы бірер жылдың алдында бабалар сөздігін жүз томдық шықты мысалы байлық осындай жүз томдық тек фольклордың өзінен жүз том құрап отырмыз біз Оның басқа да ә, бергі сөздер бергі романдарды да айтсаң қазақтың ауыз әдебиеті де бүгінгі әдебиеті де өте бай халықпыз біз. біздей рухани бай халық жоқ тек қана соның қадірін біліп сол алтын көлден сол мөлдір бұлақтан анау қара сусындай білуіміз керек сонда ғана біз іі ә, нағыз абай атаң айтқандай толық адам рухани жақтан ә, жан жақты кемелденген адам боламыз Қазына да кітаптан артық мәңгілік ештеңе жоқ сондықтан кітап оқуға шақырамын сендерді айналайындар тәуелсіздігіміз жиырма жыл еңсерді осы уақыт аралығында мәдениет пен әдебиет саласында ең басты жетістігіміз деп нені айтар едіңіз тәуелсіздіктен бергі ыыы ә, әдебиет пен мәдениетте көптеген жетістіктерге жеттік осы уақыттың ішінде біз басты жетістігіміз мен мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасын айтар едім осы мәдени мұраның аясында қазақтың арғы бергі дүниедегі асыл қазынасы түгенделді басқаны былай қойған ә, ол ыыыы жерінде күлтегінің көктасының көшірмесі келді өздерің білесіңдер қаншама жасы жасалып жатыр мәдени мұраның аясында қаншама біздің мынау ескерткіштер қазақ даласының әр бұрышындағы шашылып жатқан солардың бәрі қалпына келтірілді солардың бәрі ыыыы жүйеге түсті жаңағы ә, мәдени мұраның аясында жаңа айтып отырмын жүз том қаншама кітаптар шығып жатыр біздің тарихымыз қайта зерттеліп жатыр ыыы қаншама жаңа дүниелер салынып жатыр осының бары тәуелсіздіктен кейінгі ә, келген дүниелер тәуелсіздіктен кейін ә, біздің мемлекетіміз қалай бір жаңа ыыы ә, биікке жеткен болатын болса мысалы астананы алайық астана бүл әлемге танылды астана арқылы біздің тарихымыз танылды әлемге астана арқылы біздің мәдениетіміз танылды әдебиетіміз де танылып жатыр сондықтан байланыс күшейді әлемменен бұрын совет одағының кезінде қазақ соның құрамында отырған қазақ елі бір томаға тұйық отырған жағдайда едік сыртқа шығу да қиын болатын ал қазір бүкіл әлеммен байланыс орнады әдеби байланыс саяси байланыс мәдени байланыс байланыс экономикалық байланыс мысалы соның ішінде біздің мына әдеби мәдени байланысымыз өте күшейді және қаншама дүниелер туып жатыр қазір сурет өнерінде қаншама өнер туып жатыр қазір архитектура саласында қаншама жаңа ғимараттар салынып жатыр бейнелеу өнерінде керемет ескерткіштер орнатылып жатыр қазір мынау бір қабанбайдың өзінде сегіз жердің ескерткіш орнатылды совет одағының тұсында кеңес заманында ондай ол қашан болып еді сондықтан мына құрманғазының ескерткіші ескер мысалы астанаға орнады алматыда құрманғазының ескерткіші жоқ қалатын кеңес үкіметінің тұсында бейбарыстың ескерткіші орнады мысалы бөгенбайдың ескерткіші орнады қазақ хандығының алғашқы хандарымыз жәнібек пенен керей ханның ескерткіші орнаып жатыр абайдың ескерткіштері қайта жаңартылып жатыр өскеменнің ортасына абайдың ескерткіші орнатылды мысалы ол ол өте қиын болатын осының өзі керемет ерліктер осының бәрі бізге тәуелсіздік әкелген тәуелсіз азаттық әкелген керемет мүмкіндіктер сондықтан ұм, тәуелсіздіктің қадірін еркіндіктің қадірін біле білуіміз керек біз ел ретінде де мемлекет ретінде де қазір құдайға шүкір әлемге танылдық осының барлығы елбасының арқасы қаншама жаңашы туындылар келді дүниеге тәуелсіздікті толғаған шығармалар келді әлемге әдеби әлемге мысалы осының барлығы тәуелсіздік әкелген тәуелсіздік берген тәуелсіздіктен кейінгі жасалып жатқан шаруалар тарих қайта жазылып жатыр қазақ тарихы әрине әлі сол кемеліне келген жоқ сол сол талпыныс үстінде көптеген шаруалар көптеген ізденістер жатыр мысалы қойшыға талғара деген ағаңыз анау пекинге барып екі үш жүріп біздің тарихымыздың туралы ыыы қытайдың көне архивінен қаншама материалдар әкеліп жатыр ираннан қаншама жаңа дүниелер келіп жатыр біздің көне тарихымызға байланысты сондықтан мен айтар едім бізге тәуелсіздіктің берген ә, сыйлаған мүмкіндіктері өте көп соның қадірін біліп ә, сол тәуелсіздікті аялай білуіміз керек ағай енді осы тәуелсіздікке арнаған өлеңіңізді бізге оқып берсеңіз менде енді тәуелсіздікке арнаған өлең де да көп қазір қолымда не бар екен қазір жаңа күлтегіннің тас туралы айтып қалдық қой мен осы ө, 2001 екі астанаға келдім сол мен келген кезде ыыы иманғали нұрғалиұлы жапонияға барып күлтегіннің тасын алып келді сол көк тасты пойыздан алматыға келді алматыдан астанаға келді таңғы жетілерде барып көктасты қарсы алдық сол қарсы алған адамдардың ішінде мен болдым содан кейін сол кезде Ө, коктастың ашылуына Ө, елбасы келді Ө, университетке гумилов атындағы сонда жазған өлеңімді оқып берейін мен деген осы мысалы ұлы таулар тебірен жата бермей шалқалап ұлы дала рухына басын иді шар тәңірінің біздерге көктен түскен сыйындай Көктас көшіп келеді тарихымды арқалап аруағыңнан айналдым бабаларым қаспатыр, батыр көз жасындай мөлдіреп қасиетің таста тұр күн астында күңіреніп құлпытасың қалмаса мың жылдардың үңірейіп арғы жағы бос жатыр иісі түркі жұртының тұмарындай көктасым бұзып жеттің біздерге ғасырлардың қақпасын түмен түмен қол ертіп Тік көтеріп даланы түзегендей күлтегін астанама атпасын. екеніміз шын болса ер түріктің ұрпағы бізге қымбат көктастың ұшып түскен ұнтағы құдіретін әз тұтып күлтегіндей киенің ұл жасасын ұлтының бола білген ұлтаны халқын ойлап өткен қабағына бозғырау күлтегінді көргенде күндік жерден безді жау өсиетін бабаның тастан тани алмасақ жарқыраған не керек маңдайдағы көз мынау қуанышқа кенеліп қазағымның құшағы көңіл шарықтап шар тарапқа ұшады елтаңба мен көк байрақ әнұранда ғана емес күлтегіннің тасында елдігімнің нышаны еріксізден еңкейтіп ендешкінге жасаған иілмесін басымыз тар бұғаудан босаған босағамда бүгілер тәкаппардың тізесі төрде тұрса тек сөз бабам тасқа қашаған <плес> сондықтан бұл тәуелсіздік туралы толғау қашан таусылмайды тәуелсіздікті бүкіл ұрпақ болып жырлауымыз керек бізден кең ұрпақта жырлау керек ол біздің мәңгілік азаттығымыз қазір елбасы мәңгілік деген үлкен қасиетті ұғымды халықтың санасына құйып отыр біз біреулер осы мәңгілік ел боламыз дегенге үдірее қарайды мәңгілік неге біз мәңгілік ел болмасқа біздің осы күнге дейін үм, қазақ болып ұлт болып қалыптасып бүгін туымызды желбіретіп отырғанымыз мәңгілік ел болғандығымыздың арқасы енді қарай мәңгілік бола берейік дегеннің ешқандай айыбы жоқ оның ешқандай бір одан үркетінде үдірейетін ештеңе жоқ сондықтан мәңгі өмір сүруге мәңгі ел болуға талпына білуіміз керек және Талп... ә, боламыз да құдай бұйырса түптің түбінде сізге қоятын сұрағым қазіргі жас ақындар тірлік жайын ойлап түрлі той жағалап телешоуларға сценарий жазып ыыы бұқаралық ақпарат құралдарына қызмет етеді қысқаша айтқан кезде ә, шығармашылықтан ә, алшақтап барады сіз тұра, сол туралы не айта аласыз сұрағыңды түсіндім ә, енді ә, ақындық деген нәрсе арнайы бізге ә, ақындық деген қызмет жоқ ешқандай мекемеде тек ақын ә, ақым болып соған орналасып содан кейін сол өлеңмен ғана отыра беретін болсақ ол ә, тағы да болмайды өмір болғаннан кейін адам өмір сүру керек тірлік кешу керек Ө, тұрмыс деген бар сондықтан ыы ақындардың баспасөзде басқа жерде жұмыс істегені өте дұрыс деп ойлаймын мен Бізле, Ө, жасымыздан сол газет журналда істей жүріп үм, күндіз жұмыс кешке жақын сол көжемізді ішіп алғаннан кейін таңды таң құрып жұмыс істедік жас кезімізде сондықтан үм, әгі, ә, бір қанатты сөз бар ғой ақын болу өз еркің азамат болу міндетің деген сияқты сондықтан ол ыыы ақын болу міндет емес ол ақын құдай талант беретін болса ақын ол жұмыс істей жүріп те сапарда жүріп те түнде жатып та оянып өлең жаза береді мысалы татардың мұса жалил деген ақыны болған өзің білесің анау ыыы немістің гитлердің түрмесінде өлген маяви түрмесінде өлген сол түрмеде отырып өлең жазған кішкентай сіріңкенің қабығына жазып отырып жаңағы түрмедегілер арқылы ыыы өлеңін сыртқа шығарған азапты камерада отырып өлең жазған ақынға ыыы ол өлең жазамын десе шабыт келген кезде тіпті ол ыыы қай қай жерде отырып та жаза береді салаат юлаев деген ыыы ақын болған біздің махамбет сияқты башқұрттың ақыны анау кореяға айдап жіберген сол жақта отырып та сол айдауда жүріп теөлең жазған мысалы махамбеттер жоықта жүріп өлең жазған енді жұрттың бәр абай емес қой өзі де сол ө құнанбайдың баласы төрт түлігі сай дегенмен абайдың ол ол тұрмыстық жағдайы жақсы болғанмен оның да заманы абайға сол еркін отырып еркін өсілуге мүмкіндік берген жоқ қазақтың надандығы жан жағынан қыспақтау мынау отаршылдар келе жатыр абайдың бір басының өзінде де дүние әлемнің ыыы қасіреті салмақ тұрған сондықтан біздің жастар ойлайтын болу керек ақынға тек қана жақсы кабинет керек жақсы төсек керек ыыы жұмсақ орындық керек содан кейін барып жоқ өлең жазу үшін оған жағдай жасаудың ешқандай қажеті жоқ жазатын адам былай да жазады сондықтан алдымене жігіттердің жұмыс істеп күнін көріп жүргенін мен қостаймын өйткені тағы да болмайды заман оған іше ас киер киім бала шағасын асырау керек өмір сүру керек сондықтан бәрін ұштастыра беру керек бәрін қиыластыра беру керек қалауын тапса қар жанады дейді қазақ айтады ебін тапса мұз жанады дейді сондықтан мұзбен қардың өзінен де ұшқын шығара білу керек шын ақындар айналайындар енді мынау әдебиет туралы сөз өлең туралы сөз деген ол өмір туралы сөз бұның ыыы шегі шексіз ыы ол бір екі сағат отырғанменен ол ешқашан таусылмайды өмір бар жерде қазақтың тілі аман болса біздің мемлекетіміз аман болатын болса қазақ өнері жөнінде де әлі талай талай сөздер айтылады енді аз, ө, келіп уақыттарыңды бөліп меніменен біраз поэзия жөнінде менің ә, ең бегім жөнінде сұхбаттасқандарыңа көптен көп рахмет кітап оқыңдар өркендерің өссін қазақ елі аман болсын ә, адаттығымыз азаттығымыз тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын